ассалаумағалейкум әдебиет пәні жетінші класс таза тема замақшари дөретушілігі әйемгі көркем көркемсөз данышпаларының бірі тілші һәм әдебиетші алым абілхасым махмуд әз замақшари 1075 мың жылы қарезімнің замақшар ауылында туылған әкесі омар ахмад өз дәуірінің білімлі адамдарының бірі болған Абылқасым жас уақытында зәңгіден жығылып бір аяғы сынып өмірлік майып болып қалған соның ұшында ол барлық өмірін ілімге бағышлаған Жасылайынан үргеніш медресесіне кіріп оқып оны жоғары менен біткерген кітап көшіру кәтіплік өнеріменен шұғылданған ол уақытыларында полиграфия болмағаны үшін да жас уақытынан бастап көп қана кітапларды көшіріп халыққа тарқатқан бұл жағдайда оның оның менен терең шұғылануына мүмкіншілік жаратқан сол тикарында ол парсы араб һәм түркі тілдерін пұқта үйренген жас абулқасымның ілімге болған қызығушылығын қуатлаған сол дәуірдің белгілі алымдарынан болған абу мұзар іспыхани оған ұстазлық ете бастаған көп қана кітаптарды көшіріп оны халыққа сатып әдеуір пұл топлаған замақшари бұқара қорасан һәм іспыхан қалаларына барады ол жердегі медреселер һәм ұстаздар менен танысып білімін оға да тереңдестіру үшін бағдат дамаск мәкке мәдина қалаларына барады солтекарында ол бір мың бір жүз отыз аралығында төрт жыл мәкке қаласында болған құран талиматлары тикарында ал деп аталған мүнетін жазған бұл кітап дүниенің жүзлеген аслам мемлекеттеріне тарқатылып кеткен Аз аззамахшари бұл дәуірде мәккеде өзін шәкірт сипатында көрсеткеніменен де соңынан белгілі мударислер қатарына кіреді соңынан қарезімге қайтып келіп ілімменен терең шұғылданады ол 1144 жылы 69 жасында туылған ау ауылы замақшарда қайтыс болған Абылқасым замақшаридың елуден астам ілеми менетілері келіп жетті оның тіл іліміне байланысты жазылған ең үлкен минеті асас албалаға ямаса сөз тикарлары араб тілін үйрену бағдарындағы ең құллы сабақлықларының бірі қазіргі күнде дүниенің көп қана мәмлекетлерінің ғалымдары бұл кітаптан пайдаланады Аз соның менен бір қатарда шығыс елдерінде бірінші мәртебе әдебиет теориясы бағдарында сабақлық жазған алымардың бірі оның мухаддамат әл адаб ямаса әдебиеттануға кіріспе кітабы араб еллерінің көпшілігінде сабақлық сипатында қолданылады таза теманы түсінген болсаңыз оқушылар мына сұрауларға жауап берің бірінші замақшари қайсы қалаларда болған екінші замақшаридің іліми менетлері қайсы ілімге бағдарланған үшінші араб елдерінің көпшілігіне сабақтық сипатында қолданылатұғын менеті қайсы төртінші замақшаридің құран тәлиматлары хақында жазылып дүниенің жүзден астам мемлекеттеріне тарқатылған менеті Қайсы мен нет. демек бұл сұрауларға жауап жазу үшін әдебиет сабақлығынан пайдалансаңыз болады таза темада мына сөздер ұшырасқан еді бұны да дәптеріңізге көшіріп алың кәтіпілік кітап менен шұғылдану өнері мударислер медреселерде білім беруші ямаса, ұстаз мына тапсырманы да біргелікте орындаймыз демек сіздерге замақшари хақында мағлұмат берілген соның дұрыс ямаса надұрыс екендігін белгілеуіміз керек бірінші әкесі омар ахмад өз дәуірінің мен адамдарының бірі болған екінші жаслайынан замақшар медресесіне кіріп оқып оны жоқары менен піткерген. үшінші мағлұматымыз құран тәлиматтары хақында ал деп аталған менетін жазған төртінші абілқасым замақшаридың елуден аслам іліми менетлері келіп жетті бесінші ол бір мың бір жүз қырық төртінші жылы алпыс үш жасында туылған ауылы замақшарда қайтыс болған оқушылар қане белгілең демек салыстырамыз біріншіра мағлұматымыз мына дұрыс себебі ол әкесі ісбілермен емес білімді адамдардың бірі еді екінші мағлұматымызда да надұрыс себебі ол замақшар медресесінде емес үргеніш медресесін жоқары менен біткерген үшінші мағлұматымыз дұрыс себебі замақшари құран талиматлары хақында ал кашшап менетін жазған төртінші мағлұматымыз дұрыс себебі бізге замақшаридың елуден аслам іліми менетлері келіп жетті бесінші мағлұматымыз қате себебі замақшари бір мың жылы алпыс жасында емес 69 жасында өзінің туылған ауылы замақшарда қайтыс болған үйге тапсырма белгілейміз абулқасым махмуд аз замахшари дөретушілігін оқимыз интернеттен замақшари хақында мағлұмат жинаймыз дыққаттарыңыз үшін рахмет қош сау болың!